Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев кезектен тыс президент сайлауын алдағы 20 қарашада өтетін мәлімдеген болатын. Қасым-Жомарт Тоқаев президент мандатының ұзақтығын 7 жылдық бір мерзіммен шектеуді, сондай-ақ қайта сайлауға тыйым салынатынын да айтқан болатын. 21 қазан сағат 18:00-ден бастап президенттік үміткерлерді тіркеу аяқталды. Жалпы 12 кандидат сайлауға қатысуға ниет білдірген. Бірақ орталық сайлау комиссиясы шешімімен 6 үміткер болып тіркелді. 21 қазаннан бастап елімізде сайлау алды штабтар мен үміткерлерді қолдау мақсатындағы үгіт-насихат жұмыстары басталған болатын. Сайлау учаскелерінде дауыс берушілерге әсіресе мүмкіндігі шектеулі тұлғаларға қажетті жағдай жасалды. 19 қарашадан бастап түнгі сағат 12-ден бастап тыныштық күні болып есептеледі. Сондықтан кез келген үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуге тыйым салынады. 20 қараша күні сайлау учаскелеріне дауыс беру сағат таңғы 7:00-ден бастап кешкі сағат 21:00-ге дейін жалғасады. Түбегейлі өзгерістерді өскелең ұрпақтың болашағы үшін жасап жатырмыз. Баршаңызды елімізді дамытуға шақырамыз деп президент айтқандай, кандидаттың сенімдері өкілдері Абай облысының мәдениет өкілдерімен және қызметкерлерімен 20 қараша күні дауыс беруге белсенді атсалысуға шақырады.